Kaspi KZ мобильді қосымшасының басты бетінде «Мемлекеттік қызметтер», «Жүргізуші куәлігін ауыстыру» бөліміне өтіңіз. Нұсқаулықпен танысып, өтінім беріңіз. Суретке қойылатын талаптарды зерттеп, галереядан оларға сәйкес келетінін қосыңыз немесе жаңадан түсіңіз. Ол үшін бетіңізді сопақшаға қойып, суретке түсіңіз. Егер құжатта болатын суретке көңіліңіз толса, «Жалғастыру» деп басыңыз. Жүргізуші куәлігінің түпнұсқасын алу үшін қаланы және мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығын таңдап, «Жалғастыру» деп басыңыз. Құжаттарға электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қойыңыз. Мемлекеттік бажды төлеңіз. Бір сағаттың ішінде мемлекеттік органдардан нәтижесі туралы хабарлама жіберіледі. Дайын! Жүргізуші куәлігіңіз цифрлық құжаттар бөлімінде қолжетімді. Түпнұсқасын өзіңіз көрсеткен мекенжайдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығынан ала аласыз.